Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы Түркістан қаласылығы емханасының кардиолог дәрігері Нигара Козметова ханым. Қош келдіңіз. Бүгін біз сізбен осы жүрек қан тамыр аурулары бойынша сұхбат құрмақшымыз. Нигара ханым, осы сұхбат болады дегенде сіз қабылдауымда адамдар бар деп жаңадан айтқан едіңіз. Алдын ала тіркеліп келе ма? Қалай болады? Көбіне кімдерді қабылдап жатсыз, қалай болып жатыр? Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Бізде қазір медицинада КМИС деген программа бар. КМИС деген программаға алдын ала ол аймақтық дәрігер, яғни ВОП дәрігер деп саналады қазір солар. ВОП дәрігерлерге тіркеліп, сосын ол дәрігерлер бізге қарай тіркеп, науқасты міндетті түрде минимальный обследование түсіріп, ол кардиограмма, жүрек узисі болса, соны түсіріп, бізге қарай жібереді. Қазіргі таңда осы жүрек ауруымен ауырғандар саны қаншалықты бізде? Көп пе? Ол не тек қана бізде емес, жалпы дүние жүзімен қарағанда жүрек қан тамыр ауруларымен ауыратын, жүрек қан тамыр ауруларымен ауыратын ол тек қана бізде емес, көп деген дамыған елдердің өзінде бір үлкен бір проблема деп саналады. Мысалы, көп деген өлім жітіктің бәрісі именно жүрек қан тамырдан келіп шығады. Енді мынау өзіңіз дәрігер маман ретінде бір күнде қанша адам жазылады сізге? Қанша адамды қабылдайсыз? Бір күнде міндетті түрде 18-20 адам жазылса, жазылмаған адамдардың өзінен 7-8-ін қабылдаймын. Олардан қандай ауру түрлері табылды осыған қатысты? Көбінесе қазіргі таңда жастарда да кездесіп жатқан тек қана гипертония бар, артериалдық гипертония. Ол артериалдық гипертония жастарда емес, даже жүкті әйелдердің өзінде көбінде қазір шығып жатыр. Көп деген еркектерде, жастарда, особенно 40 жастан, сол 40 жас пен 50 жастың арасында, немесе 55-60-қа жетпегендердің арасында көбінде инфаркт миокард табылады. Мысалы, жақында өзімізде осында бір жағдай болды. Жас кісі енді 40-тың шамалы асқан, ешқандай жалптары жоқ. Вообще этот науқас болып көрінем, анда-санда жүрегім шаншады деп келді. Кардиограммасын түсіріп көрді, кардиограммасын ашып қарасақ, кардиограммасында кәдімгідей кітаптағыдай классический вариант деп айтамыз ғой, сонда инфаркт миокарда болып тұр. Жалдыңыз қандай десем, анда-санда ауырып қояды болды деп. Осында жағдайлар негіз бізде жиі кездесіп тұрады. Жаңағы сол 40 жастан асқан, особенно өткен осы жаздың өзінде 80 жылғы бала, жолда келе жатқан бала бірден жүрегі қашып, жүрегі ауырып, мазасы қашып, кардиограмма түсірсек, осы инфаркт миокарда болып шықты. Негізі инфаркт миокарда осы күнде қазіргі таңда көп кездесіп жатыр. Жүрек қан тамырлары аурулары деп жатырмыз. Оларға мынау сіздің жұмыс жүйеңіз қандай? Қалай қабылдайсыздар? Қалай неғасыр сіздерді емдемейді ғой, иә? Иә. Біз көбінесе бірінші болып, мысалы, ол ауруды ауырмастан бұрып, әрбір адам өзінің денсаулығына қарау керек. Бұрыннан айтып келе жатқан бізде әдістеріміз бар. Любой жеп атқан тамағымыз, ол біздің ауруымыздың белгілері. Любой тамақ, любой аурудың өзі негізі сол жеп атқан тамақтан келіп шығады. Бізде бірінші болып сол диета, любой жүрек қан тамыр ауруларын алдын алуымызда бізде диета деп айтамыз. Диета, стресстық жағдайлар, күйзелістер, сосын темек шегу, сондайларды азайтатын болса, егер адам өзіне жақсы қарап, диетасын сақтап, уақытылы тамағын жеп, керекті тағамды жеп, керек емес тағамды азайтатын болса, күйзелістен шамалы бері жүрсе, мысалы стресстық жағдайлардан, сосын вредный жа привычка темекі шегуді азайтып, здоровый образ жизни деп айтамыз ғой, соған адам өзіне мән беретін болса, сол кезде бізде жүрек қан тамыр аурулары шамалы болса да азаятын еді. Енді қазіргі таңда қарасаңыз, қарапайым ер азаматтардың өзі 2000 бір темекі шегеді. Иә. Кейбіреулер болады, күйзелістен күйінгеннен, болмаса бір өмірдегі жағдай болсын, енді білмейміз, оның ішінен сөйтіп темекі шегіп кетіп жатады. Сонда осы шылым шегудің соңы осы ауруға шалдықтыра ма? Ол міндетті түрде шылым шегудің салдары, в общем, жүрек ауруына әкеп соғады. Ол деген сөз бізде көп жастар түсінбейді, ол именно қалай болады ол деп.
мысалы айтып кетейін, механизм развития болезни дегендей. Шылым шегеді, ол никотин жүректің тамырларын бүйтіп қысып тастайды, бүйтіп тұрған тамырды бүйтіп қысып тастайды. Ол тұра бергеннен кейін ол тамыр тағын қысыла бастайды. Содан кейін жүрек тамыры сужение болып, бірден жаңағы неге алып келеді. Коронарный синдромға. Ол да енді бірден білінбейді ғой, адамға. Жоқ, бірден білінбейді. Көп жастар темекі шегеді, ол сыртында да жазылды ғой. Жүрек қан тамыры ауруларына алып келуі мүмкін. Алып келеді, иә. Бірақ мән бермейді. Ой, бір-екі шегеді, іштеңі болып отқан жоқ қой, болмаса ондай кездесіп отқан жоқ қой, өлмеспіз деп шегіп жүр. Бірақ соңы осындай қиын жағдайға душар болуы мүмкін, иә. Иә. Міндетті түрде ол жаңағы бағана онкологпен сұхбат жүргізгенде естіңіздер, ол тек қана жүрек қан тамыр ауруларына әкеп соқпайды, ол жаңағы онкологиялық ауруларына әкеп соғады, өкпе ауруларына әкеп соғады, жүрек қан тамыр ауруларына әкеп соғады. Көбінесе қант диабетімен ауыратын адамдар шылым шегетін болса, ол екі есе осложнениесіне әкеп соғады. Қазір енді тексеру барысы қалай жүріп жатыр сіздерде? Бізде бағанан бері айтылған жаңағы профосмотр скрининг бар, 995 приказбен жұмыс істейді. ВОП дәрігерлеріміз сол кезде жаңағы 40 жастан 70 жасқа дейін болған адамдарын тексереді. Мысалы бір жылы жұпсандағы туылған адамдар, келесі жылы дақсандағы адамдарын тексереді. Сол кезде әрқайсын тексерген кезде давлениесін тексереді, бойын тексереді, салмағын тексереміз, холестерин тексереміз. Бізде міндетті түрде тексерілуге сол холестерин кіреді. Холестерин дегеніміз не? Холестерин деген ол біздің организмымыздағы май саналады. Ол холестерин көп неде болатын болса, көп мөлшерде болатын болса, ол міндетті түрде атеросклерозға әкеп соғады. Атеросклероз дегеніміз тамырлардың қатайып кетуі. Ол тұра беріп жаңағы атеросклерозды біз емдемесек, холестеринді өлшемесек, жалғасып кете беретін болса, жүрек қан тамырына әкеп соғады. Жүрек қан тамыры әкеп соғылған ауру ары қарай инсультқа әкеледі, немесе инфарктқа әкеп соғады. Бұрын осы жүрек қан тамыр аурулары дегенді бір үлкен кісілер, егде жасқа келгендерден естуші еді. Иә, қазір жасарып кетті. Осы кісілер ауырады ғой деген сияқты. Қазір өзіңіз айтыңыз, жасарып кетті деп. Жасарып кетті. Себебі біздегі жастардың жаңағы нездоровый образ жизни деп айтамыз ғой. Саламат өмір салтын ұстамауының себебі, вредный привычка деп айтамыз, соларыны жаңағы қолдануы, арақ көп ішеді жастарымыздың өзі, шылым шегеді, үшінші рет экологиямыздың көп әсер етуі де мүмкін ол осы жасарып кетуіне. Осы ауруға шалдығудың осыдан басқа себептері бар ма? Жаңағы сіз айтқан темекі шегу бар, күйзеліс. Одан басқа себептері жоқ па? Осы үшеуі ғой. Жоқ, тұқым қуалайды. Артериалдық гипертония деген мысалы ауруымыз бар. Көп несе жаңағы жүрек қан тамыр аурулары тұқым қуалайды. Атадан балаға беріліп отырам. Берілуі мүмкін. Берілуі міндетті емес, но берілуі мүмкін. Бірінде болмаса бірінде болады. Төрт атадан кейін ба, бес атадан кейін ба белгісіз. Бәрібір шығады ол. Менде мысалы өзімде практикада бар ондай случай. Бір семья, бір отбасынан 4 ағайын бәрі инфарктпен ауырады, онда бар бір семьядан. Бір отбасынан, мысалы, бір анадан, ата мен бала анадан туылғанда, біреу 40 жаста, біреу 45 жаста, біреу 60 жаста, бірақ міндетті түрде бәрінде инфаркт болған жағдай бар. Енді мынандай жағдай бола ма? Міндетті түрде осы аурумен ауырады деген? Жоқ. Ондай жоқ, ә? Жоқ. Никто не застрахован от всякой болезни, деп айтамын ғой, жоқ. Егер тұқым қуалайтын ауру болатын болса, мысалы, егер сол отбасындағы адам өз денсаулығына жақсы қарап, диета дегенді сақтап, мысалы, вредный привычкаларын істемей жүрсе, ол кезде уже адам, конечно, өзін сақтап жүреді. Мысалы, диета деп айтамыз, көп адамдар бізде түсінбейді, диета деген не ол? Иә. Не ол диета деген? Диета дегенде мен өзім осы жерде отырғанда адамдарға келгенде түсіндіремін. Майлы тамақ деп айтамын. Майлы тамаққа не жатады мысалы? Майлы тамаққа қуырылған тамақ, продукты животного жира деп айтамыз. Ол қойдың, сиырдың, любой малдың майы. Именно осы май қатты әсер етеді адамға. Жүрек тамырларына, не только жүрек тамырлары, барлық организмдағы тамырлардың ішіне май жиналады.
ішінде холестерин бұл бляшке образовать етіледі, и сомен қантамыр іші бітеді, содан жүрек қантамыр аурулары пайда болады. Біздің Түркістанда да бар, я? Осы аурумен ауыр баққандар. Енді оларға сіздер тек қана алғашқы көмек қана көрсетесіздер. Одан кейін қайда барады, қайда жолдама бересіздер, қалай жұмыс жасап аламын? Бізде жаңақ айтылды ғой, профосмотр скрининг жүреді. Жылда бізде сол скринингті, мысалы, пәлен адам тексерілу керек, соның ішінен... Жоқ, түсінікті ғой, содан анықталды. Ол анықталды, ол адамды анықталғаннан кейін бізде доврачебный кабинеттер бар, сол жердегі адамдар жұмыс істейді, балдарымыз, қыздарымыз отырады, олармен түсіндіріс жұмысы, сұхбат жүргізіледі, диета туралы түсіндіріледі. Кеңестер бересіз. Онан кейін бізде дәрі береміз. Мысалы, учетқа алғаннан кейін ол дәрілерге бізде тегін льготный препараттарымыз бар, соларын жазып береміз, олармен жұмыс істейміз. Егер олар көмек бермеген жағдайды, сол кезде бізден жоғары тұратын организацияларға жібереміз. Ол Шымкент кардиоцентр немесе областной клинический больницаға қажет етсе жіберіледі. Қажет етпесе, сол науқастар бізде дәрін ішіп, жылда тексеріліп тұрады. Ол міндетті түрде операция жасауға, ота жасауға алып бара ма? Оның алдын алуға бола ма? Онда жағдайлар менде практикада онда өте көп. Мысалы, бір адамды давлениені білдік. Ол адам өзіне қарамайды. Көбінесе осы жақында менде бір жас адам, где-то бір 43-те ма, сондай жобада келеді. Давлениесі жоғары, тексерілді, дәрісін ішеді. Сөйтіп, бәрін дәрісін ішіп жатырмын, жақсы бәрі деп. Кейін артынан естіп басым, ол адам ішімдік ішіп жүреді екен. Дәрі емес, ішімдік ішіп жүреді. Егер дәрігердің берген дәрісін уақытылы ішпесе, біз сағат-сағатмен жазып береміз, мысалы, дәріні, диетан, мынандай диета ұстайсыз деп. Оны істемей жаңағы ішімдікті ішіп, дәрін бір шетке сүріп қойған. Уже сол адамда жаңағы сол бір давлениенің өзі осложнение берген, жүрегі үлкейіп кеткен. Ол жүрегі үлкейіп кеткеннен кейін, конечно, ол уже біздің жағдайда ол нәрсе операция істелінбейді. Ол тек қана областной больницаға жіберіледі ол адам. Жіберілгеннен кейін сол больницадан емделіп, ол жерде ем көмек бермесе, уже Астанаға жаңағы операцияға жіберіледі. Қазір бізде облыстық аурухана Түркістанда әзірге салынған болған жоқ, Шымкентке жіберіп отырсыз. Біз тек қана Шымкентке жібереміз, сол областной клинический ауруханаға жібереміз. Сосын Шымкентке бұрын областық городской кардиоцентр деп областной кардиоцентр деп айтылатын, қазір городской болып кетті. Қазір болса центр Шымкент, центр сердца Шымкент болып аталатын болды. Енді жаңа сөзіңіздің барысында айтып қалдыңыз ғой, Астана Алматыға да жіберіледі деп. Жіберіледі. Ол асқынған жағдайда шығар? Өте асқынып кеткен жағдайда міндетті түрде біз облысқа жібергеннен кейін облыстағы мамандарымыз республиканскийге дейін жіберіледі уже. Жақсы, басқа қалаларға барды, ота жасалып келді, одан кейінгі жағдай қалай болады? Одан кейін ол науқастар... Ол 100% сол операциядан кейін жазылып кетеді деген не бар ма, кепілдеме? Жоқ. Повторный случай болғандар өте көп. Мысалы, науқас операция болып келді, осы жерге келеді, дәрісін уақытылы ішу керек, диетаны сақтау керек, онда адамдар бәріне шыдай бермейді. Келгеннен кейін дәрін бір шетке сүріп қояды, ол уже осложнение береді тағын ол ауру, асқыну береді. Мысалы, кейбір кезде операция жасап келеді, бір операциялар бар, жүрекке протез қойылады, немесе стимулятор қойылады. Содан кейін адам қандың өлшеп тұрмаса, ішіндегі нелерін, дәрілерін уақытылы ішпесе, инсульт қалып келеді ол жағдайлар асқынуға. Оны әр адам түсіне бермейді, бірақ больницадан шыққан кезде әрбір науқасқа неге әкеп соғатын бәрін түсіндіріледі ғой. Диетаны міндетті түрде сақтамаса. Ол үшін енді операциядан кейін қандай күтімі шараларын жасау керек ол? Ол операциядан шыққаннан кейін, мысалы, науқастардың бәрін өздеріне түсіндіреді, мынандай науқастан не беріледі, нұсқаулық парақшаға жазып беріледі, сол нұсқаулыққа қарап науқас адам өзіні күтіп отыру керек, сол дәрілерін ішіп уақытылы жайлап физический нагрузка береді адам. Бір күн 100 метр пешком жүреді, екінші күн 200 метр сүйіп жайлап уже өзін сауықтыруға әрекет істейді адам. Енді жүрек қантамыр ауруларына шалдықпау үшін адамға не істеу керек деп ойлайсыз? Жүрек қантамырына шалдықпау үшін жаңағы айтылған сол бірінші диета ғой. Наш род, наша болезнь деп айтады, пословица бар ғой, сол сияқты.
жеген тамағына, ішіватқан несіне адам соған мән беріп отыру керек. Мысалы, мен көп адамдарым, өзім адамдарым айтам, колбаса ішінде май көп, сырдың ішінде май көп, сүттің ішінде май көп. Вот именно сол продуктылардың ішінде тугоплавкий жир өте көп болады. Сондықтан сондай тамақтардан жесін, бірақ аз аздап жеу керек, чтобы организмді ол тойып жесетін болсаң, ол уже ары қарай қорытпайды. Мысалы, бізде тузды тамақты азайт деп айтамыз, а бірақ наоборот, біз өзіміз тузды тамақын жақсы көріп, көп жейміз. Бір күнде всего лишь 4 грамма туз жеуіміз керек. Барлық тамақты санағанда, барлық жаңағы нанның ішінде қосылғанда, санап шыққанда, содан артықша жемеу керек екен. Көбінесе сосын давлениесі бар адамдардың суды азайтыңдар деп айтамыз, ішімдікті азайтыңдар деп айтамыз, онда көп істемейді, конечно, бірақ ішіп, көп суды ішіп қойып, мысалы, кейін кезде газированный суды ішпеңдер деп айтамыз, денелері ісіп, аяқтары ісіп, ентігулері күшейіп кетеді. Сондықтан егер салауатты өмірді өз үшін ұстап, соны сақтап, жаяу жүруді күшейтетін болса, конечно, ол өте полезный нәрсе. Енді жаңа айтасыз, майлы тамақ жеуге болмайды дедіңіз, тұз көп қосылған болмайды дедіңіз, газированный болмайды дедіңіз, газ алғанда сосында. Енді сонда жастар көбіне негізі пайдаланатын сол ғой, не жейміз сонда деген сұрақ туындайды. Көкөністер көп жеу керек. Мысалы, бізде фрукты көп, фруктын жеу керек. Көбінесе продукты богатый калием деп айтамыз. Бұршақтар, горох, күріш, ячмен бар. Соларын сонда тамақтан көбейту керек, чем мучной продукты деген сияқты. Дәрумендерге бай, иә? Иә. Көкөністерді қуаттылығы мықты тағамдар жеу керек. Сонда тағамдарын көп жесе, как раз жүректердің жұмыс істеуіне күшейтеді. Шамал болса да жоқ, май лишний холестерин де жинамайды деген сияқты, да? Енді сіздер де осы жүрек қан тамыр ауруымен қандай мамандар айналысады осы қалада? Бізде сол жүрек қан тамыр ауруларына бірінші боп дәрігерге барады, дәрігер көреді, дәрігер көргеннен кейін анализдерге жолдайды. Сосын доврачебный кабинетіміз бар, доврачебный кабинетте солармен жұмыс жасайды, сосын бізге келеді. Түсінікті. Енді сіздер арнайы стажерден өтіп тұрасыңдар ма? Жылда енді өзгеріп кетуі мүмкін ба? Ауру нақты бір бағытта келеді деп айта алмайды ешкім. Міндетті түрде біз жылда, 5 жылда бір рет, 2 рет әрқайсы дәрігер өз үшін оқиды. Бізде категория деген нәрсе бар ғой. Енді сол міндетті түрде ол категория үшін емес. Мысалы, мен өзім үшін жылда жаңа диагностикаға барып, УЗИ қалай түсіреді, не болады, УЗИ-да нелер қандай өзгерістер көреді, соларын үйренемін деп барып оқып келемін. 2 жылда бір рет, 3 жылда бір рет барып оқып келем. Жоқ, еліміздің басқа қалаларынан өздеріңіздің әріптестеріңізбен пікір алмасып, мүмкін семинарларға барамыз, конгресс, симпозиум кардиологтар болады, ол Алматыда болады. Кеше жазда Алматыда болдым, как раз сол 5 жылдық бір рет болатын конгрессіміз кардиологов. Павлодар қаласында болады, Астанада болады, Шымкентте болады. Барамыз бәріне, барамыз, қатысамыз. Әлектер стажерге жинақтап қайтасыз? Міндетті түрде, әрине. Ол жақтан не үйренуге болады, мысалға, бізде кездеспеген жағдайлар басқа мамандарда кездесті ме, басқа оларда? Әрине, ол кездеседі, оларда да әртүрлі жағдайлар, әрқайсы дәрігер келіп, өзде қандай өзгерістер болғанда, не болғанда, мынандай жағдайында, мынандай дәрі қолданған туралы мәліметтердің бәрін жеткізіп айтып отырады. Бізде олардан алған мәліметтерімізді келіп мына жерге қолданып көреміз. Пайдасы оң. Пайдасы өте жақсы, иә, өте жақсы. Кешегі аптада онлайн конгресте қатыстық, өте жақсы. Россиядан келген профессорлар онлайн не жүргізді конференция, оған да қатыстық. Демек, шетелдіктермен де пікір алмасып отырасыздар? Шетелдіктермен де пікір алмасып, міндетті түрде олардың бәрісі келеді ғой бізге, мысалы. Ал жаңа Россияның маманымен байланысқа шықтық дедіңіз ғой, ол жақта қандай екен бұл жағдай? Бұл жағдай жүрек қан тамыр аурулары жаңа айтты, бүткіл дамыған елдің үлкен бір проблемасы деп саналады. Мысалы, бүткіл жер жүзіндегі, мысалы, өлім жітімді именно 52% осы жүрек қан тамыр аурулары әкеледі екен. Еуропада бір жылда 3 миллионнан артық адам именно жүрек қан тамыр ауруларынан өлімге әкеледі екен. Ресейде болса 1 миллион адам екен, а именно біздің Қазақстанда статистиканы санап шыққанда 80 мың адам бір жылда жүрек қан тамыр ауруларымен өледі екен. Иә. Енді сол Ресей мамандарының жаңағы емдеу шаралары кезіндегі жасап жатқан
жұмыстары тура біздікімен бірдей ме, жоқ әлде басқадай бір амалдар бар ма екен емдеу кезінде қолданатын? Жоқ, міндетті түрде бүткіл Европа, бүткіл бәріміздің лечениеміз бәріміздікі бір. Олар қандай ем берсе, бізде де дәл сол ем беріледі. Бізде міндетті түрде бір протоколдарымыз бар, схема лечения деген. Сол протоколға қарап бізде ем қолданып отырамыз. Жоқ, мен айтып отырмын, жаңа сіз айтқандай, ол дамыған ем уже. Техникаларынан болсын бір бізге әлі жете қоймаған шығар деп отқаным ғой. Иә. Сол жағынан алда шығар деп. Ол Россия алда, конечно. Сөз соңында мынау тұрғындарға айтарыңыз болса, осы жүрек қан тамыр ауруларына байланысты. Ауру болған жағдайда дәрігер оны емдейді. Осы мәселенің бәрі қорытындысын айтып шыққанда, әрбір адам өз үшін ауырмайтын жолды іздеу керек. Сондықтан өз өзіне қарау керек. Нигара ханым, мынау аз ғана уақыттың ішінде жүрек қан тамыры аурулары мынау бүкіл елде мәселе болып отқан жүрек деп айтайықшы, қателеспейміз ғой сіз. Иә, иә. Жүрек қан тамырлары аурулары туралы, оның алдын алу туралы өзіңіздің іс тәжірибеңізбен бөліскеніңіз үшін сізге уақыт тауып келіскеніңіз үшін алғысымызды айтамыз. Рахмет. Ісіңізге береке берсін. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы болған жүрек қан тамырлары аурулары туралы ақпарат беріп өткен Түркістан қалалық емханасының кардиолог маманы Нигара ханым болды. Біз өздеріңізбен келесіге дейін қоштасамыз, келесі жүздескенше деніміз сау, еліміз аман болсын.